Қайырлы күн, достар, қалайсыздар? Біз Кәусар, Әтөн, мен үшеуміз көшуге дайындалып жатырмыз. Иә. Бүгін біздің осы үйдегі соңғы күніміз. Мына біздің жинап қойған заттарымыз. Мына жақта бала шаға қалай болса солай ұйықтап жатыр. Еще одан бөлек мына жақта пакетте тағы заттар бар. Түнгі сағат 4. Алёка, как всегда, менің помощнигім, әлі ұйықтаған жоқ. Біз көшуге дайынбыз. Бізге көмекке Сая келді. Зор көмектесіп жатыр. Банудың туған күні, бірақ Банудың туған күні болса да, бүгін біз көшіп жатырмыз. Мына жақта Іңкәр қаннен қаперсіз ғой, өлә, біз көшуге Жаттығу дайындалып жасап жатсақ, бұл жаттығу жасап жатыр ғой. Азудың қамы ғой, азудың қамы. А, еще бізде мына жақта тағы заттар бар. В общем, кедей болсаң, көшіп көр деген осы екен ғой. Мына жақта пәшуін, как всегда, жағаласып, еще мына жақта тағы заттар бар. А, айтқандай, бізде еще в главных ролях Нариман ғой, бізге көшуге көмектесуге келген. Аплодисменты! Жаңа үйге қоныс аудару. Е, оларды мен ана ерігіп отқан кезімде салғандарым ғой. Вот халат, міне. Халат, жеңшенің халаттары. Астында тағы бір коробканы алсаңдар. Міне. Иә. Мақсат. Мақсат коронавирустағы киімі деп қой. Бұны мен ерігіп отырған кездегі жазып жиналған кездерім ғой. Балзия вечерний көйлек. Мына жақта уже Балзия, уже бұл жақта ана шаршағансың. Біз көшіп кетіп бара жатырмыз. Мына жерлерді өзім бір күні келіп жинап кетемін. Қош бол, электрондағы үйім. Заттарымыздың барлығын алдық, балалар сыртта күтіп тұр. Негізі үйге барлығын тастап кетіп бара жатырмыз. Ал біз кеттік үш машинамен. Мынау Газель, мынау біздің машина. Мына жақта біздің жауқырандар еш жерге сыймайтын. Тыныш отырыңдар, мақма. Мына жақта Бану. Алёка ұйықтап жатыр. Мына жақта Алёка ұйықтап жатыр. Қайда өзі? Ана жатыр екен. Мына жақта, в общем, жайрап жатырмыз. Келген заттарды мына жаққа түсіріп жатырмыз.